Құрметті көрермен, сізбен біз асыға күткен қыздарай көңілді думаны қайта оралды. Я, сағынысып қауышқанға не жетсін? Бүгін біз әлеуметтік желілердің бірі жайында сөз қозғаймыз. TikTok, Threads десең де, Hype десең де сол жерден табасың. Біз де арақтарып, берақтарып желіні жарған жұлдызды қонаққа шақырдық. Алдағы уақытта сіздерге TikTok-та бидің түбін түсіріп, халыққа тілегін жаудырып, біреулердің ойынша хайп іздеп жүрген, бірақ өзінің вайбы бар келіншек келеді. Алдымен біздің студияға келген қонақтарымызбен жүздесейік. Ал, қош келдіңдер, қасылулар, қалдарын қалай. Қош келдіңдер. Мәссаған, сиситайдың көрмегелі. Қалайсыз? Қанша жыл, қанша. Қыз десем, қалайсың қызыма, амансыңдар ма? Өзіңіз қалайсыз? Ең басты көңіл күйлерің қалай? Бізде қонақта журналист, продюсер Фариза Байелі және әнші-блогер Сиси Тай. Сәлем. Ал, қош келдіңдер сұлулар, көңіл күйлерің қалай? TikTok-тарында не жаңалық болып жатыр? Жақсы. Трендтен қалыс қалмай түсіріп жатсыңдар ма? Енді кезекті жастарға берейік. Мен енді қалып жүрген шығарым, қалсам. Ал, Сиси Тай өзінде? Жаңалық көп, түріп жүрім. TikTok жайында деймін бе, бәрі жақсы. Әнім шықты сол TikTok-та енді. Қандай ән? Жанымда бол деп аталады. TikTok-та енді 40 мың адам түсіріп, соған мәзбін. Қырық мың адам деген масқара ғой. Сонда мына Instagram-ға қарағанда TikTok әсіресе мына әндерің шығып жатқан кезде неге көмектеседі әнді халыққа жеткізуге? Көбіне қандай контент ұнайды өзіңе? Не көресің көбінесе? Бэкстейдж түсіреді ғой, концерттердің қалай өткенін көрсетеді. Не болып жатыр, кіммен кездескенін, кіммен сөйлескенін. Сондай бар, қызық негізінде қараған. Түсінікті. Фариза, сіз ше? Шын керек, инфобизнесқа да қатысым бар мен енді. Заманнан қалмау керек қой, продюсер деген мамандықты оқу алғанмын. Сол кезде ең түсінгенім осы. Енді шын айтқанда мен өзім ондай қатты TikTok-тың қолданушысы, қараушысы да емеспін. Өйткені бір күн қарап едім, таң атып кеткен ғой қарап отырғанда. Уақытым бәрі кетіп қалды. Бәрі кетіп қалады, жұтып алады екен, ана шыға береді, неше түрлі шыға. Сондағы бір сұмдық, бір мән-мағынасы бар нәрсе қарап жатқан жоқпын. Болар болмас бір нәрсе. Адамды қандай бір қылын тебірентетінін білмеймін, әйтеуір бір алып кетеді екен шынымен де. Бірақ ең қызығы осы TikTok инфобизнесінің ішіндегі курсқа қарағанда, онлайн марафон бәріне қарағанда, TikTok-пен жалпы табыс табу, пайда табу бірінші орында тұр қазір таңда. Қателеспесем, иә, 123 миллиардқа дейін табыс табуға болады екен, және ондай көрсеткіштер бар. Қайдан? Иә, қайдан білесіз? Оны орыстардың анализ жасайтын компанияларынан. Бәріміз TikTok-қа көшіп кетейік деп. Иә, яғни олардың анализі Россия бойынша ма, әлде Қазақстан көлемі бойынша? Қазақстан көлемі бойынша. Ойда бар ма болашақта сол осы әлеуметтік желі арқылы курстарымды шығарып? Иә, пиар жөнінде курс шығарып, өзімнің ойымда бар. Ол енді қашан іске асады? Ол енді алаңызда, осы бір екі айдың ішінде деп айтайын, иә. Көрінген таудың қашықтығы жоқ дейсің ғой. Керемет. Иә, олай болса, TikTok-тың жілігін шағып, майын ішкен, арнайы Шымкентте келген қонағымызбен әңгімемізді жалғастырсақ. Экранға назар аударайық. Тұмар, пушка, о май гад, тұмар, такая красотка и соска. Иә, бұл сіздер білетін TikTok бикештер мен батылдарының жұлдызы Тұмар. Азан шақырып қойған аты Жеңіскүл. Тұмар деген лақабатын халық қойған көрінеді. TikTok-та тегін билеп бастаған ол, бүгінде миллионнан жоғары табыс табады. Слышь, ты че такая дерзкая, а? Чистая из-за принципа. Я не строю принцип себя, и ты не принцесса, тоже в принципе сама. Тұмар әлеуметтік желіде кез келген тақырыпта ашық әңгіме өрбітеді. Ал егер жақыныңызға туған күн иесіне тілек арнаймын десеңіз, оны да ұйымдастыруға дайын. Тек ақысын төлесеңіз болғаны.
Ар соскаларым, сындым жоскаларым, сұлуларым, бриллианттарым жүріңдер. Халжа, худище, подружка, обзависты мардет. Қарсы алыңыздар, тиктоктың бомбасы мен соскасы Женіскүл Құлниязова. Қош келдің, Келе қойыңыз. 600 шақырында артқа қалдырып, біздің студиямызға келгеніне рахмет. Ал қалай жеттің, айтшы? Сәлем етсіңде. Саламатсыздар. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Негізінде бұл өмірде нәзік жанды, бұл әйел заты. Нәзік жанды қыздар. Бұл қыздар осындай бір жоба бастап атса, неге Тұмар келмеске? Неге Тұмар қолдамасқа? Мені сіздерге алып келген тағы бір шашуым бар. Қыздар, қыздар, айдайсыңдар. Қыздар, қыздар, қандайсыңдар. Нәзіктігің бойыңда, білім алу ойыңда. Бір жігіттің бағысың, бір жігіттің жарысың. Ал жігіттер мойыма, қыздар мықты мойында. Хөп, бәрекелді. Келім, тамаша. Күйде. Рахмет. Жалпы өзіңізді жұлдыз сезінесіз бе? Тиктоктың жұлдызы деп нақты айта аласыз ба? Негіз өзімді бір жұлдызбын деп есептеген емеспін. Бірақ мені жұлдыз қылып атқандар бар енді. Видеоларымды көшіреді, сөйтеді тағыны салады, оны өздері өңдейді. Қарап отсам қанша уақыттар кетеді, бірақ соның бәрін мен үшін жасап атады. А сол енді елдің сені көшіріп салып атқаны ұнай ма өзіңе? Бір шеті баста шамалы негатив видеолар көрген кезде шамалы ренжідім. Бірақ кейіннен уже үйрене бастадым. Неге десеңіз, қанша дегенмен бәрі бірдей жақсы бола бермейді ғой. Арасында ондай болу керек. Оның бәрі мына ауыр жүкті алып жүргеннен кейін, TikTok-та танылып атқаннан кейін позитивті қалай қабылдаймын, негативті де солай қабылдауым керек деп өзімді өзім солай тәрбиеледім десем де болады. Қазір не себеп болды TikTok ашуыңа? TikTok ашуыма мен негізінде грузчик болып істегем. Тағы да айта кетейін, өмір айта деген демесін. Бір сұхбатында айтқансың, 8 жыл бойы жүк көтеруші болып. 8 жыл бойы жүк тасыдым, кірпіш тасыдым. Мен бірнеше заводтарда жұмыс істедім. Оның алдында агородта істедім. Әбден тірлікке піскен қызбын, өмір көрген қызбын. Неге соның ішінде тек қана жүк көтеруші, жүк тасушы болып жұмыс істедің? Біздің мысалы станция адамда бірден бір фабрика, завод дегендер ашылғанда, мысалы құс фабрикасы бар, өнерде де әйелдер істейді, қыздар істейді, кирпичный заводта да әйелдер істейді, қарап отатын болсаңыздар еркектер де істейді, бірақ қанша жылдан бері істеп келетін әйелдер бар. Солардың қатарында жүріп, мен де 8 жыл жұмыс істедім. Қазір енді қуанамын мен. Неге мен осы TikTok-та бір Тұмар деген атпен танылдым? Себебі о Тұмар деген атты алу да маған оңай болған жоқ. Қым қиғаш жұрттың сөзі бар. Қаты ағайын туысыңа тиет, анаңа тиет. Одан кейін менің бір тілегім 500 теңге деп. Тілегімді айтамын. Енді ой эфир ғой. Дұрыс па? Ол менің табыс көзім. Соны біреулер алып, Тұмар анандай оңбаған қатын деп шығарып атқан кезде мен анамнан қатты сөздер естідім. Бірақ мен мамама айттым, мама, бұндай сәт болады. Осыдан өтуім керек. Әлі сізді жарыққа шығаратын кез келеді деп. Біздің білуімізше Тұмар сонда осы TikTok-та сен сондай жаңағы видео көріністер жасап жүргеніңе ренжіп, анаңмен 4 жылдай араласпағансың, не? Жоқ, мамаммен көріп тұрамын, араластырамын. Осы 2 жыл, туысқандардың барлығы қарсы ма? Осы 2 жыл болды ғой Тұмар болып шыққаныма. Осы 2 жылдан бері мамаммен сөйлеспейді, бауырларым да сөйлеспейді. Әсіресе інілерім ғой енді, сіңілерім сөйлеседі енді. Сонда бірге туған бауырларың қатысқысы келмейді сенімен? Бауырларым қатысады ғой, бірақ ана елдің сөзі ғой мысалы. Ой, осыны тиятын бауыры жоқ па, осыны орнына қоятын анасы жоқ па деген сөздерге ол кісілердің, енді біз ауылды жерде тұрамыз. Ауылды жерде тұрғаннан кейін білесіздер, ауылды жерде ойбай кімнің қызы билеп жатыр, пәленшенің қызы билеп жатыр, бірақ қандай мақсатта билеп жатыр? Ал енді анаңның ойы қалай сонда? Анаң сенің бұл ісіңді, қылығыңды мүлдем қабылдамай қойды ма? Менің қазір сіздерге шамалы толқып кеттім мен. Осы тұста бір нәрсе айтып жіберейінші. Жалпы негізі кез келген бір талант, бір жақсы кәсіп иесі, иә, бір суырылып шығып жатса, қолдауды туысқандар емес, басқа сырт адамдар қолдайды көбіне.
Жоқ, туысқандардан да қолдайтындар бар. Тек қазіргі кезде TikTok енді жаңадан Тұмар жаңадан қосылғаннан кейін енді үлкен кісілерге мүмкін ол басқаша әсер етіп жатқан шығар. Үлкен кісілер болғанда өте үлкен егде кісі екен бұл кісінің мамасы, сондықтан да әрине қабылдай алмаған да шығар. Баяғының адамы ғой, қабылдай алмайды да. Жанар ханым, Тұмар болғанымның сонда мүлдем араласпай ма? Жоқ, мүлдем емес, араласады. Бірақ маған ана TikTok-тағы орныңды қойшы дейді. TikTok-ты жапшы дейді. Егер де сен TikTok-ты жабатын болсаң, қызым, мен саған айқара құшағымды ашам дейді. Бірақ мен анама айттым, мен қалай Тұмар болдым. Мен алдында Тұмар болып шыққан кезде, мен бірден Тұмар болған жоқпын. Мен кукла Женя болып шықтым. Одан кейін мен 2 ай марафон ұйымдастырдым. Алды 18 кило тастады, соңы 7 кило тастады. Сол кезде мен тегін билеп жүрдім. Ол кезде мен ешкім сөккен жоқ, ешкім ұрысқан жоқ. Ол кезде бәрі мен қолдады. Мен қалай радио аштым, мен кукла Женя деген радио аштым. Себебі неге десеңіздер, енді 1000 адам отады, 2000, 5000 адам отады. Соларға бір қызықты болсын, бір эфирді көңілді жүргізейін деп. Бұл мүмкін менің өзімнің ойымнан, санамнан туып отқан дүние ғой. Менің ағайын туыстарым менен ұялмай-ақ қойсын. Себебі мен сияқты сонша халықтың ішінен суырылып шығу екінің бірінің қолынан келмейді. Менің артымнан небір сөздер айтылады, айтылса айтыла берсін. Бірақ мен ештеңеге мойымай осыншама жыл қиын жұмыс істеп келіп, өзімді көрсеткенім ол деген ол бір адамның қолынан келмейтін нәрсе. Тұмар, сенің мынағы TikTok-тағы образыңды халық сенің жасанды образың деп қабылдайды екен. Yeah. Бірақ сен өзің бір сөзіңде айтқан болатынсың. Мен TikTok-та образды қалаймын, өмірде де солаймын. Yeah. Бірақ халық сені оған сенбейді. Бұл табиғи өзінің жаратылысы олай емес, бұның бәрі қолдан жасалған деп, жасанды деп айтады. Mm-hmm. Оған не айтасың? Жанар ханым, былай ғой, мен жаңа арықтаумен айналысып жүргенде мен ешкім сөккен жоқ. Мен сол биді билеп жүрдім. Ал менің биімді 100 теңге қалғанда, вот сол кезде сөкті мені. Ол 100 теңге не үшін? Себеп қызықтыру үшін. Ана эфирді қызықтырып, шамалы бір позитив, ана таң қалата, ойба, ана 100 теңге не үшін билеп атыр? Жанды ма, ауру ма деп қалатты. Мен оның бәрін как бір шеті қызықтыру. Елді соншама аудиторияны, аудиторияны жинап отыру мүмкін емес. Мысалы, 2000 адам көреді, 3000, 5000, кейде 1000 адам көреді. Соның бәрін бастапқыда 5000 адамға дейін көрдім мен. Кейгезде 8000, кейгезде 12000 адамдар көрген кез болды. Соның бәрін игеріп отыру маған да оңай емес. Сондай бір билегенде менің 6 сағат биледім. 6 сағат билегенде маған Шап Тұмар деген ат қойылды. Негізі Тұмар содан шықты. Себебі, мысалы, аша 100 теңге лақтырады. Yeah. Сіз сізді 100 теңге лақтырады, сіз лақтырасыз 100 теңге. Сіз мен сол 100 теңгелердің бәрін адалдап алайын деп, әр 100 теңге билеп жүрдім негізінде. А, Сіситай, сен көрдің ба Тұмардың билегенін TikTok-та? Иә, yeah, yeah, көрдім. Көреді. Көреді, бәрі біледі уже. Иә. Оның бәрі чисто позитив қой, көңіл күй. Себебі мен әйелдердің жанайқайын түсіне аламын. Қиналып жатқан аналар бар, жалғыз басты аналар бар. Соларға вдохновлять ету үшін, кәдімгідей күш беру үшін мен мотивациялық сөздерімді айтып отырамын. А, Сисита, сен енді Тұмардың видеоларын қалай қабылдайсың өзің? Шыныңды айтшы. Енді бір-екі рет көрдім. Андай енді нейтрально ғой, ешқандай жаман көзқарасым жоқ. Жаман емес, жақсы дейміз. Андай, ну, бар. Зато классно, өз-өзін көрсетіп жатыр. Жаман ештеңе жоқ. Жаман ештеңе жоқ деп ойлаймын енді. Тұмар, сенің TikTok-тағы тікелей эфиріңде өзің салған видеоларыңды көшіріп алып қайта салатындар бар екен. Соның бірін көрсек қазір. Ал қыздар, жігіттеріңе абай болыңдар, жігіттеріңді байлап ұстаңдар. Көшеге бүгін Тұмар шықты, о май гад. Ең алғашқы видеоларыңыздың бірі ғой негізі, иә? Бұл жоспарланған видео ма қалай? Негізі жоспарсыз. Негізінде Тұмар, ал қыздар, жігіттеріңді байлап ұстаңдар. Если что, маған кетіп қалса обида ұстамаңдар. Бүгін көшеге Тұмар шықты, о май гад, Тұмар шықты дегенді. Мен ана хит жазып жатады ғой. Сол кезде жаңа какута мен солардың бір жігітін тартып алған сияқты, сондай маған сондай ощущение сездіртеді да, ананы жаза береді. Сосын мен оны видео қып салған жоқпын. Оны мен сол жерде соларға ответка ретінде айтылған сөз ол. Оны алып, оны кім салып жіберді сонда? Оны алып бір қыз салып жіберген. Содан мен сол видеом қанша миллион жинаған білмеймін. Ал қыздар Тұмардың осы видеосын көргенде сендер қалай қабылдадыңдар? Негізі мен айта кететін едім, мынадай жалпы форматта видео түсіргеніне ең бірінші батылдық керек қой.
ондай екін бірінің қолынан келе бермейді. Мың жерден білімді, мың жерден әртіс болсаң да, ондай батыл, ондай сөздер айтып, ондай өзін еркін ұстау, білмеймін. Сіз және мен түсіндім, бұл кісі өте қатаң тәрбиеде өскен екен. Сен өзің сала аласың? Өзің сала алмаймын, мен мойындаймын, мен ондай сала алмаймын. Мен де сала алмаймын. Мұғалімнің қызымын. Жанар ханым, негізінде мен қыздарға самооценканы көтеру туралы психологиялық кеңестер айтып отырам. Соған қарай өзімнің мына айтылған сөздер бар ғой, мен ешқандай видеоны салмаймын. Менің мына эфирде айтып отқан сөздеріме видео түсіреді. Қазір мен сізге осылай сөйлеп отырмын, осылай мен көшіріп алады. Көшіріп алады, видеоға салады да, солар миллиондаған просмотр жинайды, сөйтіп өздеріне подписчик жинайды. Мен арқылы. Айтсе, мынаны сөйледім деп сіз шығармайсыз. Мысалы, мен мынаны, мен осы эфирде айтқам. Ал қыздар, жігіттерін байлап ұстаңдар деген, ол да эфирде айтылған сөз. Оны мені көшіріп алып салды. Біз деген кезде сенің аккаунтыңды таппадық. Вот, менің аккаунтымда жалп көп. Жи блокқа салады ғой деймін, сізді банға кетем. Қанша аккаунттарым жойылып кетті. Не себепті? Себебі жаңағыдай өзі бір хейттер көп қой менде. Ұнамайды шығар көп адамға. Көп адамдарға мүмкін ұнамайтын шығар. Хейт көп, оның үстіне TikTok-тың өзінің шектеулері бар ғой негізі. Жалаңаш билемеймін, жалаңаш билемеймін. Қанша парақшам кетті? Біраз парақшам кетті банға. Енді қайтадан қазір енді көтермейтін болдым. Қазір парақша көтермей шығам. Кетсе өкінбеймше. Солай. Бірақ онсыз да мен таниды ғой мені. Бүгін ашсам, бүгін жиналып алады. Алыстан ат терлетіп келген екенсіз, Тұмар ханым, біздің сізге арнаған ерекше ойынымыз бар. Кеттік енді, ойнайық, иә? Да? А, иә, да. Дайынсың ба? Дайынбыз, кеттік. Ал, Тұмар, ойынның шартын түсіндіріп өтейін. Мына шарлардың әр қайсының ішінде жасырылған тапсырмалар бар. Соларды орындамай енді сен Шымкентке жібере алмаймыз. Қалаған шарынан баста, мінекей ине. Тура алдымдағыдан бастайын. Ал тапсырма шықты. Оқимыз. Не дейді Тұмар ханым, не дейді? Тұмардың фирменный биі дейді. Дай. Ал кеттік онда. О май гад, давайте. О май гад, деп бір билеп ұстайық. Тұмар, сен әр қимылды өзің ойлап табасың ба, биге? Мен әсіресе мынау менің хитабой. Шап деген ба? Шап Тұмар. Өзіме Тұмармын ғой, Шап Тұмар деген. Вот шауып баратқандай ол осына. Өзімнің образым. Екінші тапсырманы көрейік. Көзіңе түскен шара бер. Оу! Түсті ма ішіндегісі? Бар ма, жоқ па? Ішіндегісі жоқ болса. Ішінде жоқ екен. Келесі онда. Ал келесі болады. Ондай да болады. Ақшарды көрші осы, ниетіңе аппақына. Иә. Алғы түрлі түсті шығарып жарып жатсың. Ал ендеше көрейік. Биді қайталау дейді мәс саған тағы. Видеосын көрсетеміз. Бар болған соң қайталап берсең болды. Все-все. Дайын. Все-все. Все-все, мынау сіздің биіңізді однозначно. Не дейді, не дейді, мәрі. Жанар апай, бұның бәрі мен эфирімде білінетін би, бұның бәрі ше. Сондықтан маған ол қиын емес. Ал кеттік онда. Кеттік. Қиын болмаса. Енді биден сүрінбейтінін көрініп та тапсырма біткен жоқ әлі. Да? Әлі бір талай шарты жарамыз. Осын бәрін жауыз шығым керек ой? Иә. Ішінде жоқ. Келесі. Жоқ. Көк, көкті көршіп. Ой, жоқ. Жоқ. Не болды? Ойбай, не болып кетті? Ойбай, не болып кетті мынау? Жаңа жыл бастап кеткен жоқ па? Жоқ екен. Жоқ. Жоқ. Ой, шықты. Не дейді?
Өзіңе пародия жасау дейді. Өзіңізге пародия. Пародия. Өзіңе пародия жасау енді опаңа шығар. Ал қыздар, маған авида ұстамаңдар. Тұмар бүгін көшеге шықты, о май гад. Жігіттеріңді байлап ұстаңдар. Ал тұмар, шап тұмар, қанатыңды қақ тұмар. Қанатың талмасын, табаның тозбасын. А, тұмар, қошемет деп отырған достарыңа ақ тілекті төк тұмар. Ал енді екеу ғана қалды, жарып тастайық. Не шығады екен ішіне? Окей. Тұмар тапсырманың бәрін жеңіл орындайды екен. О! Жұмбақтың жауабын таппайды. Ал. Так, қандай жұмбақ? Үш жұмбақ жасырамыз қазір. Үлі, жұмбаққа нашар етіңіз. Бірінші жұмбақ. Асты тақта, үсті тақта, ортасы жасыл мақта. Мен бұлт деп ойлаймын. Да? Қай жерден бұлт көріп тұрсың? Я не знаю. Ортасында жасыл мақта деп. Негізі мен оның жұмбаққа жоқпын. Жұмбаққа жоқсың ба? Иә, жоқпын. Жарайды, қана май қояйық. Иә. Пісте. Семішке. Ой, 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 ой. Осы пісте ойламақсың. Жасыр көреген. Ал келесін. Тәтті. Тәттінің іші қатты, қаттының іші тәтті. Ішінде сыртында жейсің деген сөз ғой сонда. Ішінде сыртында жейсің. Мен жемесең тәттілігін қайдан білесің? Өрік деп ойлаймын. Керемет. Дұрыс. Ішінде дәнегінде жейсің. Соңғы жұмбақ. Қуып едім мойын бұрмады. Ұстайын деп едім қолға тұрмады. Ақша деп ойлаймын. Үнемі құсаңда ұстатпайды, ұстасаң қолыңда тұрмайды. Жоқ, бұлай ойын жаман емес, бірақ ұстап қалатындар бар ғой. Да. Мына ойынды құсаң жеткізбейді, ұстайын десең қолыңда тұрмайды. Жел ма? Жел. Да? Енді ақша деп ойладым мен. Мен бар ақшаға толпаған. Негіз билеп жүре беру керек екен. Ойбай. Шошыттығын. Төрт жастағы қызымды сол аттың үстіне мініп, жаңа бас не жібін алып, сөйтіп мен өзім сонымен бірге жаңағыдай атқа мініп жүрмекші боламын ғой жаңағыдай. Оны қай жерге күлеміз енді? Енді ол маған өзіме өткен нәрседе мен соған қалай миым жеткізем. Күлкілі жағдай. Менің өмірде бүйтіпше онша күлмеймін. Иә, серьезно. Негізі бүйтіп қатты. Сізге енді бұл қызық болуы мүмкін, таңсық болуы мүмкін. Негізі мен өмірде бүйтіп жұртты күлдіруге мен барым саламда, бірақ мен өзім бүйтіп ойландырсам, өзім бұлай аса күлмейді екен. Қаз миыма іштеңге түсті. Жарайды. Билеп жүре бер, Тұмар. Тамаша ойын болды. Арасында осында енді біз сергіп тұратынымыз бар. Неге дегенмен енді позитивті қыздарымыз ғой. Сен де қалысып жатқан жоқсың. Бірақ біздің жағы саған деген тапсырмамыз, жұмысымыз әлі біткен жоқ. Бізде қазір ең керемет дүние бар. Ол қазір мен сені сырласу бөлмесіне шақырғым келіп тұр. Окей. Дайынсың ба? Дайын. Сені көбісі Тұмар темір әйел ретінде көреді. Енді біреулері жеңіл мінезді деп айтып жатады. Бірақ сенің негізгі шынайы болмысыңның қандай екенін білмейді. Өзің білетін Тұмар қандай негізі? Өзім білетін Тұмар, негізі жеңіл мінезге келмеймін. Жаңа сіздердің алдарыңызда оны дәлелдей аламын. Жаңа өзіңнің өміріңде бір күлкілі жағдайды айт дегенде мен тосылып қалдым. Действительно, менің өмірімде бұлай, мен өмірде негізі күлмеймін. Мен біреулерді күлдіріп, қуаныш сыйлағаным болмаса, а бірақ мен өмірде бүйтіп қатты бүйтіп жеңіл мінезді емеспін. Мен де жаңа ойланып қалдым, сен күлкілі есіме түсіре алмай тұрын деген кезде. Енді мына қыз кезімде ата анама ризамын, ше, мені жақсы тәрбиеледі, әкем жақсы тәрбиеледі. Осы тиктоктағылар менің әр билеген видеомды группаларға лақтырып, туысқандарыма лақтырып, анама лақтырып, сөйтіп менің анамның ашуын тигізді да. Ашуын шығарды, бауырларым ашуын шығарды. Атақ мен олардың алдында тәрбиесі бар, негізінде қызбын, үйдің үлкенімін, біз сегіз бауырымыз. Сен соның нешіншісі? Әкем марқұм болып кеткен, мен ең үлкенімін. Анамның маған айтқан сөздері жүрегімді ауыртады. Енді тыңдаңыз. Қандай сөздері? Мен 100 теңгеге билеп танымал болдым ғой. 100 теңгеге билеп мен танымал болғанда мамам маған звондады. Әй, неғып сен бүйттің, 100 теңге таппай қалдың ба? Неге сен бүйтіп жатсың? Сол 100 теңгені мен ақ берем, сол тиктогыңа кірмеші, елдің сөзінен қарабет болдым, ұялдым деді. Сол кезде мен анама айттым, мама дедім,
өмірде елдің сөзі іштеген шешпеттен. Анау, анау дейді, мынау, мынау дейді. Менің бұл өзімнің өмірім, мен сіздердің кеткен адамын. Сондықтан сіздер мен үшін күйінбеңіздер. Елдің сөзін іштенге елемеңіздер дедім. Мен қазір 100 теңгеге билеп жүрсем, ертең мен миллиондаған табыс табатын болам дедім. Менің қиялым да арманым да шексіз. Бұйырса сіздің қазір төмен қарап тұрған басыңызды жоғарыға мен көтеретін болам, мен сол күнге жетем дедім. Бір сұхбатында сен өзің айтыпсың, менде мұң жоқ деп ойламаңдар деп. Сонда сен қандай дүниелер мазалайды? Менің өмірім тұрмысқа шыққан соң қиын болып кетті. Тұрмысқа шыққан соң. Неге десеңіз, мен өзім ұнатқан жігітке тұрмысқа шықтым. 20 жасымда, ол 21-де болды. Бірақ менің енем басқа ұлттан болды да, екеуіміз ешқандай бір ұнатып үйленсек те, біздің ортамызда сондай бір дау шығарды, ұрыс шығарды. Сонымен мен қызым бар одан, сол қызымды алып 2 жасында кеттім. Бірінші күйеуімнен. Бірінші күйеуімнен кеткеннен кейін менің күйеуім істі болып кетті, сотталып кетті. Түрінге қайтып қосылған жоқсыңдар. Ол бар ма қазір? Я, ол бар. Қосылған жоқпыз. Араласып тұра ма? Қызым бір рет көрсеттім. Бір рет көрсеттім. Бірақ бүйтіп араласпайды. Уже іштеңке қалмаған ғой, неше жыл болып кеткен. 23 жыл болды қызының көрмегеніне. Істі болып отырып толық шықты, иә? Істі болып отырып толық шықты ғой, өтеп, өз жазасын өтеп шықты. Бірақ бүйтіп араласпаймыз. Енді екеуің бір-біріңді жақсы көріп, ұнатып қосылған болсаңдар, сонда ананың сөзі жарайды, енді кез келген жағдайда болып жатады. Сонда сенің күйеуің бұлай қорғамады ма? Менің күйеуім өзі жас болды деп ойлаймын, ақымақ болды деп ойлаймын. Өзінің анасын негізінде осы жерде айта кетейінші, қанша енелер бар. Біреудің қызын әлпештеп әкеліп қолына қондырғаннан кейін, келін қып атандырғаннан кейін сол ене жауапты сол қыздың келін болып сіңісіп кетуіне бірінші орында. Ол қыз үйдің тірлігіне шорқақ болсын, мейлі пысық болсын, ол адам қып қабылдайым деген ене ол адам қып қабылдайды. А сен үйдің шаруасына қалай болдың? Мен үйдің шаруасына өте мықты болдым. Бірақ мені сыйыстырмады. Махаббат болды ғой. Махаббат болды. Мен үйдің шаруасын бәрін істедім. Сиыр саудым, 2 сиыр күбі пістім. 5-6 бөлме үйімді жинаймын. 2 мезгіл тамақ істеймін. Бәрін жасаймын. Қолмен кір жуамын ол кезде. Жартылай машинаға, жартылай қолмен үлгергенімше бәрін істеп жатамын. Сонда сен... Бірақ мен супер келін болмасам да мен үлгеруге тырыстым. Сонда сен, Тұмар, енеңді әлі кешірген жоқсың ба? Енем марқұм болып кетті. Кешірдім. Кешірдім. Марқұм болып кетті. Ал бірінші тұрмыста деп айтып қалдым. Ал екінші тұрмысың қалай болды? Екінші тұрмысым, мен өзімнен 12 жас үлкен жігітке тұрмысқа шықтым. Үлкен болып ақыл тоқтатқан, өмір түсінген адам десем қателескен екем, оны наркоман болып шықтым мен. Екінші күйеуім. Оны қай кезде білдің? Екінші күйеуім наркоман болып шыққаннан кейін, ол негізінде қолданды. Қолданып жүрген білдім. Тұрмысқа шыққанға дейін білдім бе? Білген жоқпын. Білген жоқсың. Тұрмысқа шыққасын білдім. Қолданып жүрген білдім. Білгеннен кейін уже мен таяқ жедім. Бір жыл бойы өлтіріп салатын тұғын қоушым. Бірақ ол кісі қазір жаман айтқым келмейді, марқұм болып кетті. Сонда сен екінші тұрмысқа сол елдің сөзіне, шешемнің бетіне шіркеу болмайын деп, yeah, сол мұқтаждықпен ғана шығып кеттің ба? Махаббат болған жоқ па? Жоқ. Бір махаббат болған жоқ, былай сөйлестік. Жүрегім ауырады әрине. Оңай емес қой, бірінші күйеуім істі болып кетті, екінші күйеуім марқұм болып кетті. Мен өмірден түңіліп кеткен адам негізінде. Просто мен жұрттар ойлайды таған жеңіл желпі, жеңіл жүрісті дейді. Негізі қателесесіздер. Менің сондай бір видеом болса салсын деймін. Менің сондай видеом болса халықтың алдына шығарсын. Мен басымды көтеріп жүретін адаммын. Менің ешқандай жаман әдетім жоқ. Менің тек қана неке құрғаным ғана болып тұр. Сосын 27 жасымда мен мүлдем тұрмысқа шығам деп ойламағам. Мен уже 27 жасымда менің үшінші күйеуім мені ұнатты. Сонымен менің мына үшінші күйеуіме мен тимейтін едім. Мен үш неке құрдым. Үшінші күйеуге тиген себебім, үшінші күйеуім туған туысқандарын, өзінің әпкелерін, жеңгелерінің бәрін алып кеп, менің әкешем алдынан өтті. Мені кәдімгідей беташар жасап, үшінші күйеуім мені кәдімгі қыздай қылып түсірді. А өздерің бір-бірін ұнаттыңдар ма? Ұнатқан жоқпыз.
Ұнатпасан қалай шығасын? Нешін шықтың сонда? Нешін шыққан себебім, ол кезде мен... Кеген бір лепше тек, бірінші тұрмысын анадай болды, екіншісінде өзім... Атқа жасадым мен. Жанар ханым бұлай ғой, өмір біз ойлағанда еміз ғой. Менің ана көршілерім бар, анам бар, осы жігіт бір тұрыс жігіт болады ау. Осы жігітпен үй боп кетесің ау. Осы мен отбасын құрсаң, бір қызыңды құшақтап қалмаш. Осыдан мүмкін отбасы болып, баланы тауып, жақсы бір бағың жан бітетін шығар деген ниетпен тидім негізінде. Ол енді үшінші некеден бала бар ма? Үшінші некеден үш балам бар. Үш балам бар. Үш балам бар, Аллаға шүкір. Ұзақ тұрдыңдар. Бірақ бұлай мен сіздерге айтайын, әйел адамдарға айтатына мен өмірлік өзімнің көрген өмірлік тарихымда айта кетейін, осы сәтті пайдаланып, әйел адамға асықпаңыздаршы деген келеді. Бақытқа қарай жүгірмеңіздер, бақыт өзі деп табады. Қосылғаныма өзім кейін өкініш білдірдім. Себебі алдында маска киіп жүрді, білген жоқпын. Үш бала тапқаннан кейін барып, маған деген көз қарасы өзгеріп, алдында ол бір... Қай жағына? Алдында ол да некеге құрып ажырасқан адам ғой. Иә. Ішінде травмасы бар, өзінің болы бар, өзінің өмірге деген өкпесі бар. Сонда менің өзімнің өмірде көріп тастаған өз тарихым бар. Екеуміз сәйкес келмейміз. Сонда не себеп тажасың? Қол көтерді ма? Біздің ортамызда бәрі болды. Ішті ма? Біздің ортамызда бәрі болды. Үш баланы тапқанға дейін егер бүкіл қылығын біліп тұрсаң бәрі болса, сен қалай шыдадың? Өкініш жоқ па? Мен шыдадым. Мен мықты әйелмін. Менің алдындағы күйеуім сотталып кетті. Екінші күйеуім қайтыс болып кетті. Бұл үшінші күйеуімнің мінезі екеуінен де асып түсті ғой. Менің де мінезім бар, менің де болым бар, менің де травмам бар. Негізі былай ғой, екі адамнан бірдей болады ғой. Мен ол күйеуімді бір жаман деп атқан жоқпын, екі адамнан бірдей болады. Менің мінезім бар, оның үстіне ана екі адаммен травмам бар менің өмірде. Сәл нәрсені көтере алмай қаламын. Әйел адам ранимый болады ғой, жүрегі жаралы. Сондай бір жүрегімнің жараларын тырнаған кезде менің өмір сүруге деген құштарлығым бәрі жоғалып, өшім мен қол қойып 2016 жылы ажырасам одан. Ажырасқаннан кейін мен ол күйеуім үйленіп кетті. Балаларды өзіммен бірге алып кеттім. Балаларды өзіммен бірге алып кеттім. Негізі Тұмар, сенің мынадай әңгімеңді ешбір сұхбатында естіген жоқпын. Сен сонда біздің қыздар айда бірінші рет ашылып айтып отырсың ба? Осы уақытқа дейін сонда сенде сырласатын адам болған жоқ па? Маған мүмкіндік бермеді просто. Басқа передачаларда маған тек қана негатив, өзің ойыңды жеткіздірмейді, жарты сөзден қиып тастайды. Мен бұлай еркін сұхбаттаса алмадым. Негізінде мен осы сұхбатты бергім келеді, мен намыстанбаймын. Сондықтан Тұмарды анау мынау деген адамдар өзінің өміріне қараса екен деймін. Әйелдердің жүрегі нәзік, сондықтан бағым деп алдыңыз ба, теңім деп алдыңыз ба, жарым деп алдыңыз ба, әсіресе еркектер, жігіттер, әйел затын әйел деп бағалаңыздар. Сонда сіздер әйел деп бағаласаңыздар, сіздің балдарыңыз да жетімдік көрмейді, жетімдік көріп өспейді. Әйел адамның өзінің травмасы бар, мысалы, не дейді, тағдырлас дейді ғой, тағдырлас адамдар үйленген кезде бір-бірінің тағдырын, жарасын тырнамау керек деп айтамын. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні болады дейді. Бір сөз айта кетсем әйелдерге. Әйелдер, келіншектер, өмірде егерде ол отандасып атқан жұбыңыз адам болмайтын бір пейілін байқап атсаңыз, сол кезден бастап үзіңіз дегім келеді. Және ажырасып кетіп, қайтадан келіп тұрудың қажет жоқ. Осыны ойларыңызға түйіңіздерші. Себеп неге десеңіздер, сіздің жолдасыңыз жақсы болса, сіз баста ажыраспас едіңіз. Мен солай айтқым келеді. Ашық сұхбатқа ішқанда жасырмай тағдырымнан сабақ болсын деген ниетпен айтып отқан әңгіменің барлығына рахмет. Адасқанның алды жөн, арты соқпақ дейді. Қиыншылық те мәңгілік емес дейді. Енді болашақта мен аналық жүрегіммен шыныменен сенің жыламай бақытты жүруіңе тілектеспін. Ал қыздарға қарай жақындайық. Рахмет. Ой, қыздар, қалайсыңдар, бізде керемет сұхбат болды. Тұмар менен, иә. Біз енді сенің видеоларында қайта-қайта қарап жатырмыз. Бірін ашсақ, екіншісі шығады, үшіншісін ашсақ, төртіншісі шығады, солай кете береді. Қазір енді тағы бір видеоға көңіл аударайық, содан әрі қарай хабарымызды жалғастырамыз.
Жалпы бұл видеода кім? Бұл видеода мен, негізінде мен сұхбат берген кезде мені Сампо күтіп алды. Сампо менің TikTok-тағы өзімнің досым. Екі жыл бойы біз бір-бірімізден батыл ойнаймыз. Батыл ойнаған кезде аңдардың атын, мысалы, қой құсап маңыраш, ит құсап үрш деген, енді ол нажеланияда, соған қарай жасаймыз, енді ол бір шеті күлкілі, бір шеті енді ыңғайсыздау болса да, ол ойынның аты ойын, шарттың аты шартта, соны әкелетті тұмар үйтіп атыр, тұмар бүйтіп атыр дейді. Жаңағы Сампоның мені көтеріп алған жері, біздің бүйерде біз жалғыз екеуміз жүрген жоқпыз біріншіден. Басқа достарымыз бар. Сондай бір кезде мен арт қарап тұрған кезде ол мені көтеріп алды. Негізі мен оны рұқсатсыз салған ба негізі? Рұқсатсыз салды, рұқсатсыз салды. Мен арт қарап мен ана бірінші рет Алматыға келдім. Таңғалысымды жасырмаймын. Биік үйлер, әдемі. Мен таңғалып тұрғанда көтеріп алды. Егер де ол мені көтерем десе, мен етегімді біріп, жауып, сүйіп дайындалатын едім. Мен ол жерде ол арт қарап тұрғанда көтеріп алғандықтан мен бейтіп етегін жаққанша ол мені бүйтіп айналдырды. Ол жерде жалғыз екеуміз тұрған жоқпыз, қанша достарымыз тұр. Ол жерде ол Сампоның ашықсы. Осы кезде мен қыздарға сұрақ қойғым келеді. Қыздар, сендер айтыңдаршы, белгілі бір видеоны салар кезде қаралым үшін сендер сала бересіңдер ма? Ол жағы қалай, түсіндіріп айтыңдаршы? Жоқ, енді жалпы желіге салғанда. Мысалы, видео салған кезде көбіне енді көресің ғой, видеоны қарап отырасың, мынау енді адамды ренжітіп қояды ау, осыған бір хейт кетіп қалады ау деген видео болса, міндетті түрде мен жазамын, мысалы қыздар, мен осыны салам, мысалы қыздар болса қарсы емесіңдер ма, егер де қарсы болсаңдар салмай ақ қоямын деген сияқты. Также менен де сұрайды, сол дұрыс деп ойлаймын да, өйткені ол андай келісіп саласыңдар, контент үшін ғана сала беретін болсаң андай не ғой, бір бет алды кетіп қалады ғой бәрібір де, ұят қой. Былай ғой, көрмей кетпейтін адам емес қой. Ата-аналарың жалпы қадағалап отыра ма видеоларыңды, қарап ескертіп тастай ма? Мен мамамды, ағамды, айко мынау онша емес екен, аттай саласың ау деп мамам жазып жүреді, ағам жазып жүреді, айко мына жерде. Мен мамамды, папамды блогқа салып қойғанмын. Не үшін? Өйткені артық көп сұрақтар болып кетеді. Жанар ханым қарамаған дұрыс деп ойлаймын. Негізінде Фариза, бөліп жүрсем ренжіме, Жанар ханым, бұл жерде Сампоның өрескел қылығы болып тұр ғой, менің әшейін досыммен досым деп кездестім. Жоқ, шын мәнісінде сол жерде көрінсе де ештеме жоқ. Мен Шымкентке келген соң оны салды ғой енді, одан мен айттым алып таста деп едім, ол хайп. Сампо хайпы жүр, бірақ мен қазір онымен араласпаймын. Онымен контент түсіремін. Осы видео менің бүкіл туған туысыма тарады ғой. Осы видео үшін ренжіспадың ба? Осы видеом үшін мен бауырлармен араласпай отырмын. Осы видеом үшін мен анаммен ренжісіп отырмын. Осы Сампоның осы өрескел қылығы менің отбасымның ортасындағы дау-дамайға ушықтырып жіберді. Менің мына енді мені күйеуім деп айтпай ақ қояйыншы, ана онсыз да жаңағыдай оңай тұрмай жүрмін ғой, былайша қиналып жүрген күйеуіммен де арам одан сайын бардақты болып кетті, ушық болып кетті да, ушығып сен неғып Сампо көтереді. Бізде мынандай ғой, бір бергі бетті көреді да, біздің менталитетіміз сондай, арғы жағына үңілмейді, бір көреді да болды, ойбай ана Сампо көтеріп апты, екеуі бірден істеді деген сияқты. Жалпы бар ғой, токетер қыздар, өзі TikTok-та қыздар, көбіне қыздар мен жігіттер ғой отыратын. Не үшін, не мақсатпен отырады? Жанар ханым, бір сөзбен айтқанда, мен TikTok-та тұмар болып танылдым ғой, мен табыс табам. Менің өзімнің батыл арқылы табам. Сіз үшін табыс көзі? Мен үшін табыс көзі. Мен өйерде ерігіп отқан сияқты көрінем жұрттарға. Негізінде мен табыс табам. Тілек айтам мен. Білесіз менің тілегімді. Стрим арқылы, е? Стрим арқылы тілек айтам. Тілек айтып табам. Одан кейін менің рекламам бар. Салондарды жарнамалайым, магазиндерді жарнамалайым, сөйтіп өзімнің яғни саған табыс әкеледі. Сеситай, саған табыс көзі не әкеледі өзі? TikTok енді менде бірінші кезекте мен әнші болған екен, әндерімді көрсету ғой. Жаңағы айттық қой, ол тегін площадка, оған әнді қоюға болады. Соңынан енді біріншіден сол, кейін екіншіден тыңдармандармен жақын болу болды. Менде де бар. Жоқ деп отырмын ғой, иә. Бірақ дегенмен де бар, бірақ ол жерде мен бір би қайталап, ондай ешқандай контент түсірмеппін. Тек қана бір жақсы нәрселер айтуға, иә, халықты ағартушылыққа шақыруға, сондай бір білім жағынан болсын, қандай да бір тың ақпараттар беріп, өзің білгенмен бөлісесің. Иә, сол жағынан бөлісіп, сондай мақсатта қолданамын деп айтамын.
Ал жақсы қыздар. Алтын уақыттарыңызды бөліп, бізге бағдарламамызға, қыздар айға келгендеріңіз үшін көп рахмет. Әдемі әңгіме болды, ойын да болды. Күлдік те, ойнадық та, сұхбаттастық та, сіздерге көп рахмет. Эфирдің басталғаны жаңа ғана сияқты еді, тамамдайтын уақыты да келді. Басы отбасының жүрегі, алтын діңгегі, әйелдер, аналарымыз аман болсыншы. Әйелдер туралы айтылған жылы сөздер қаншама. Соның барлығы сіз қалаған, сіз күткен уақытта айтылса болғаны.